Сіз кеше қайық тілеңіз, не болып жабырқадыңыз, қандай оқия қандай болды? Мен Мақсат ағайын тұрғыны, біз кәдімгідей тұрмыс тіршілік өткізіп жүргенбіз. Шу жүйелі елдер солдаттар оқ шыққанда нам қаштық. Қашқанда шу портермен қашып кетіп шыққанда менің арқама оқ тиіп, шу оқ тигеннен білмеппін шеріктерім айтып шыған қызымен келіп. Елдер барлығы далада жүрсе, шу далада оқтар атылып кетіп та. 5-6 адамдар жарадар болды шу жергілікті халық. Адамдарға қарап атты. Сіздер сонсыға жақын білеңіздер? Біз үйі шетті де, үйі шетті жашаға жана мажбур жоғортқа қасап, ол жоғортта 1 километр өлілесе ол оғы алдын, 2 километр алдын кететкен ол. Қып-қызыл, қып-қызыл ол намаз шам олады, шам намазы олады. Бұлар как раз баяғы азан айтылған уақытта баштап жүрді. Жес үйлешілген бір жақында оған ұйшылған бұл. Біз еш айыл елдері тұрғындар еш қана қаварыған жоқ ол ұрышты. Бардығы үйді, бардығы шос саймасай жүріп, елеп, сықтап, оқ деген оқ дейіп, қағаны келді, бардығы жашынып. Айыл мәлі сүйлеш алдыңыз ба? Аялдар, жаш балдар не ол отырды азыр ем? Қайықты? Айылдар еркектер барып тұр енді, үйме бекіні сәкін барып, үйлері көріп тұр, үйлерге. Азы мен үйімді ештім, дуалдырық оқ деген, айнектерге сынған оқ. Бірек үй өрттөнді дейді, сіз қалар? Ол жөнді қаларым жоқ, енді байланышам мен ал. Үйімді сұрадында шо, бір қолшы. Балла чақаңыз қайықта қалды? Балларымыздан сайменен олар өздері қаштыр, біз өзіміз жоқ айсып. Дуалба қалдықты біз өзі. Байланыштыңыз бала шағаңыз ма? Егер аз балларым жақшы, балларым жоқ айылда тоғыға марғынға жетіріп бойдық. Шо, жақшы бардық. Қандай азыр ұшыл кечегі оқ атышуда жабырқағандар жалпы қанша болды, олардың алақ ахуалы қандай енді азыр? Оқ тиіп жабырқағандардың саны 14, біреуісі қаза болған. Оның үші бүгінгі күнде Лейлек аймақтық ауруханасының отделенияларға жатқырылды. 5-ші реанимацияда, 5-ші травматология бөлімінде, 3-ші хирургияда. Оның ішінен 2-сіне операция жасалған, ауалы стабильный. Жанақ қалғандарын Бішкекке жөнөтөбүз деп атып келем. Не болуп атат? Канча киши, кандай жол менен кетет алар эми? Азыр Баткен аэропортуна чейин тез жардам машинелери менен 10 адамды жеткиребиз. Андан ары самолет Бишкекке жетет. Жарат алгандар негизинен ушул жалпысы кандай жарат менен келишти? Эмнеден жабыркагандар булар? Бардыгы ок тийип жарат алгандар. 14 мың бардыгы ок тийип жарат алгандар. Дары дармектер жетиштүү. Дарыгерлер жетиштүү.